Құрдымға кетірер аш көздік, негізсіз қорқақтық, таң қалдырарлық опасыздық, жауапсыз махаббат пен албырт құштарлық. Мұндай эмоциялар толқынының бір мезетте орын алуын тек бір жағдайда ғана байқауға болады. Біз фильм немесе спектакль көргенде. Бұл құбылыс бізді өзіне тартады және баурайды. Бірақ сіз бірде бір рет сол сахна сыртындағы әлемнің қандай екендігі туралы ойланып көрдіңіз бе? Көрерменнің қиялын сарқтатып, сендіру үшін кім және қалайша кейіпкерлер бейнесіне енеді? Эфирде «Сахна сыры» тележобасы. Рудныйдағы батыс халықтық жасөспірімдер театры нағыз табиғи талант пен тайдырмас тапқырлықтың арқасында шығармашылығын шыңдап келеді. Мұндағы мамандық бойынша дипломы жоқ әрбір актер маңдайына біткен дарынмен өнер көрсетуде. Сахна төрінде ойнап жүргендердің барлығы жастар. Театрды әсіресе режиссердің қойылым үшін жасаған таңдауы ерекше. Бүгін шығармашылық ұжым Григорий Гариннің «Сіздің қос үйіңіздегі оба» атты спектакліне дайындық жүргізуде. Бұл атақты Ромео мен Джульетта тарихының жалғасы. Сіздің ойыңызша бұл талмалы оқиғаның жалғасының мақсаты неде? На мой взгляд, у Горина... Менің ойымша, бұл оқиғада шайқастың құпиясы кеңінен ашылады. Сондай-ақ мұнда Монтекки мен Капулеттидің де образдары астарлап берілген. Біз бұл жерден көп нәрсені түсіне бастаймыз. Себебі Шекспирде олар белгісіз уақыттан бастап шайқасып келеді. Және не үшін екені көбісінің тіпті есінде жоқ. Қарап тұрсаң, барлығы өз орында сыңайлы. Тіпті махаббат ең қиын тұлға саналатын Антонио мен Розалинаның арасында да оянды. Олардың әрқайсысы тағыда айтамын, оңай жандар емес. Олардың тағдырлары ауыр болған. Екеуінің арасындағы кездесу, былайша айтқанда, экстремалды түрде көрсетілген. Яғни өмір оларға махаббаттарын біріктіру үшін тағыда бір мүмкіндік беріп отырған ғой. Бірақ бұл жағдайға қарамастан шайқастың күші басымырақ болды. Міне, мен осы кезде көп нәрсені түсіндім. Шекспирдің шығармасы 21-ші ғасыр үшін сәл пәл ескіре бастаған. Нәтижесінде біз мюзикл қоямыз деп шешім қабылдадық. Мен жазылған әуен бойынша мәтінін жаза бастадым. Алайда мен Шекспирдің жазғанын ескеріп отырдым. Менің жазғаным Шекспирдің жазған түп нұсқасына өте қатты ұқсас, яғни мағынасын сақтап қалдым. Сонымен қатар ол мелодиясымен жақсы үндеседі. Осыдан кейін мен осы бір жақсы дүниені есте сақтап қалу керектігін ұғардым. Қазіргі таңда біз бұл туындыны екінші рет қатарынан дайындап жатырмыз. Себебі бұл оңай жұмыс емес. Бірақ біз қалай болғанда да бұл дүниені аяғына дейін жеткізбей қоймаймыз деп шештік. Но мы уже решили, все, умрем, но сделаем. Біздің шығармашылық ұжымымыздың басым бөлігін жоғарғы сынып оқушылары мен студенттер құрайды. Арамызда сонымен қатар жұмыс істейтін жандар да бар. Бірақ барлығы жастар. Барлығының жастары әлі 30-ға жетпеген. Венчать нелюбящих разве не грех? Отказать влюбленным в благословлении разве не преступление? Бұл театрға қалай келдіңіз? Мен мұнда өзім әдейі келген жоқпын. Мені мұнда көшеден әкеліп десем де болады. Нақтырақ айтқанда, мен көшеден өз танысымды көріп қалдым. Сөйлесіп қалдық. Қайда кетіп барасың дегендей. Ол театрға бара жатқанын айтты. Мен жалпы театр туралы түсінігім жақсы. Түрлі қойылымдарды тамашалаған болатынмын. Сол сәтте ол маған, мен бірге барғың келмей ме деп сұрады. Мен жарайды деп келісімді бердім. Бұл 1-2 жыл бұрын болған жағдай. Шығармашылық құрам осы қойылымды дайындап жатқан болатын. Яғни бұл спектакльді 2 жылдан бер жақсы білеміз. Сонымен ол кезде Розалинаның рөлін сомдайтын қыз болмады. Нәтижесінде Розалинаның мәтінін сценарийді менің қолыма ұсынды. Мен шамам келгенше тырысып бақтым. Маған өте қатты ұнап қалды. Мен неге қалмасқа деп ойландым. Сонымен қазір осындамын. Когда мой сын подрастет, познакомьте с Джульеттой. Может, они полюбят друг друга и даже поженятся. Я бы очень этого хотел. В театр я пришел 4 года назад. Театрға мен 4 жыл бұрын келдім. Бұрындары бұл жерге менің сыныптасым келіп жүретін. Бір сөзбен айтқанда 4 жыл бұрын мен де қызыға бастадым. Келген күннен бастап осында түрлі рөлдерді сомдаудамын. Олардың арасында драмалық, көңілді, кейде қысқа, кейде ұзақ рөлдер болады. Кез келген рөл мен үшін бағалы әрине. Әр сахнаға шыққан сайын мен үлкен әсерге бөленемін. Каждый раз выходить на сцену это очень большое удовольствие. Живое сердце может ли снести и боль, и ужас, и тоску по переменам, когда увидишь, кто пришел на смену?
Мен сахна сыртындағы өмірімде жиһаз құрастырушы болып жұмыс жасаймын. Белгілі уақыттарда бұл маған кедергі етпейді. Яғни 6-дан кейін бізде дайындық жұмыстары басталады. Бұл уақыт маған толығымен жетеді. Как говорил мой дедушка ювелир, время разбрасывать камни и время вставлять их в оправу. Мен бүкіл өмірімді театрға арнағым келеді. Болашақта театр режиссері болуды арман етемін. Атанам қарсылық білдірген жоқ. Алайда қолдау да білдіріп жүрген жоқ. Өзім тырысып көретін боламын. Биік шыңдарды бағындыруды көздеудемін. Мен шынымды айтсам, бала күнімнен сахнада жүрген қызбын. Осыған дейін мен 12 жыл «Зеркало» атты шоу-балетте эстрадалық бимен айналыстым. Яғни мен сахнадан еш уақытта қорыққан емеспін. 4 жасымнан бастап сахнада өзімді қалай ұстау керектігін үйренгенмін. Тіпті қарапайым күнделікті өмірде біздерге ойнауға тура келетін жағдайлар болады. Қандай да бір тығырықтан шығу үшін түрлі жағдайларды ойлап табатын кездеріміз болады. Көрермен алдында көрсететін өнеріміздің арқасында бұл біздің қолымыздан келеді. Жалпы әртістер өз ісінің шебері болмаса да, солармен жаттығулар көп жасайды екен. Жаңағы даусын дайындау деген сияқты. Жалпы мен байқауымша әртістердің сахнадан дауыстары біреулерінікі сенімсіз шығып жатты. Жалпы ол сахнаға байланысты ма, жоқ әлде әртіске байланысты ма? К сожалению, сцена у нас не. Өкінішке қарай біздің сахнамыз театр сахнасына сай келеді деп айта алмаймын. Көбінесе концерттік сахнаға ұқсайды. Алайда біздің қойылымды көрсету үшін біз осындай түрлі жағдайларға баруымызға тура келеді. Біз мәтінмен дайындық жұмыстарын міндетті түрде жүргіземіз. Онсыз болмайды. Айталық, өз-өзін бағалайтын кәсіби актердің өзі де мәтінмен дайындық жұмыстарын жасайды. Яғни кәсіби маманның өзі де төмен бағаланбау үшін осылай еңбек етеді. Ал бізде бұл үнемі жиі қайталанатын жұмыс. Себебі біздегілер әуесқой актерлар. Алғашқы бірінші, екінші айларда тіпті олардың сөздерін тыңдау мүмкін емес болатын. Сколько лет я не держал тебя за руку, Юлия? Не люблю считать года, Пьетро, но твоя рука погрубилась. Мен музыканы эмоцияға толы етіп таңдадым. Көбінесе ғаламторға жүгініп, сол жерден іздестірдім. Басы құлаққа жағымды естілсе, ол біздікі болғаны. Біз «Мастер Маргарита» фильміндегі вальсізге таңдау жасадық. Ол маған қатты ұнайды. Бұл карнавалды музыка болмақ. Халықтық музыканы да алдық. Себебі ол жерде екі бөлім көрсетілетін болады. Біріншісі болмай қалған үйлену тойы болса, екіншісі обадан кейін орын алған карнавал. Бұл қызықты болу үшін жасалған әдіс. Қойылымдағы айла тәсілдерді кім қойды? Енді-енді ғана келген жігіттерге мұндағы түрлі қимыл қозғалыстардың басым бөлігін әрине өзім қойдым. Басы оларға үйрету керек және өз орнымен қолдануға, дағдыландыруға жет. Сол сәрекеттерді маған үйретесі бе? Давайте. Сценический бой, это, конечно... Сахналық шайқасу бірінші кезекте айқынды, мәнерлі түрде көрсетілуді талап етеді. Яғни әсерлі болуының арқасында залдағы көрермен оқиғаны шынайы қабылдай алады. Мүмкін кәсіби мамандар бізге кейбір сәттерді дұрыс орындамадыңдар деп ескерту жасайтын да шығар. Дегенмен де бірінші орында біз көрермендердің қалай қабылдайтынын ойлаймыз. Ал екінші орында біз актерлардың қауіпсіздігін ойлаймыз. Себебі біз барлығын дұрыс ережеге сай орындайтын болсақ, ал рөлдегі актер бұл саладан білім аздау болса, ол қауіпті әрекет. Сондықтан да біз мұндай қадамға бара алмаймыз. Ең бірінші қолдың қауіпсіздігі маңызды. Сол үшін алғашында біз қолғаппен жұмыс жасаймыз. Қылыштың тайып кету қаупі бар. Сол кезде қолдың саусағына да тиіп кетуі әбден мүмкін. Аталмыш жерлер үнемі жарақаттанады. Сол кезде былғары қолғаптарды киіп аламыз.